Все, начинай, да. Меня зовут Махсат. Я один из дольщиков компании ЖК «Кадам». То есть мы вот на днях услышали, что суд принял решение. То есть мы на этом суде даже не участвовали, не знали, нас не уведомляли, что ЖК «Кадам» под снос собираются сделать. Хотя этот ЖК уже построен на 80%. И на наши деньги 150 семей, то есть есть семьи, где есть то есть, дети инвалиды, особенные дети, то есть есть старики, которые продали свои частные дома, все деньги вложили туда через ипотеку, то есть через кредит, зашли сейчас на квартирах, мы все живем, получается, государству легче снести готовый дом. Вот мы на пару месяцев должны уже были ключи получить. И, то есть, получается, легче снести этот дом, и мы, получается, остаемся на улице. Здесь первый раз такой случай. В основном же застройщики убегают с деньгами дольщиков, а тут застройщик, он здесь, он готов, то есть, полностью выполнить все свои обязанности, приглашает всех, кто там нормативы вот эти по ГОСТу, проверку, чтобы они сделали. То есть тупо отказывают им в разрешении на строительство именно вот этого ЖК. Мы вообще нашли этот ЖК через галерею недвижимости. Это есть такая компания, которая проверяет. То есть у них есть 16 способов проверить застройщика. И потом они нам якобы проверенных застройщиков нам, народу, советуют. И по ихнему совету, то есть здесь 90% из 150 человек купили через то есть, гарантию галереи недвижимости. Мы сейчас утром были в офисе ЖК «Кадам». Там было телевидение, КТК, 31 канал, Хабар. Потом на строительство ездили, то есть где строится наша ЖК, то есть там, то есть были, там интервью давали. Сейчас приехали в акимат разбираться, почему, то есть так берут и тупо, то есть это негуманно. Сейчас везде ЖК, то есть получается, сносят. Если они не дают разрешения на строительство. Эта строительная компания начала в том году, в 2021 году, осенью строительство. Они начали строить с того года, с осенью. Если бы я бы там, где сейчас находится это ЖК, открыл бы овощную точку бы, туда бы сразу же прибежали бы участковые акиматы бы. Но там целый ЖК строилось, то есть 5 секций. И получается, это не заметили, и когда вот 80% готово уже, все, собираются ключи выдавать, они берут, решают, что под снос. А как мы где будем жить? Это я, ладно, молодой, да, но я покупал маме жилье. Хотел, ну, там местность такая красивая, возле гор, получается, по Жандосово находится. Там есть старики, которые плачут. Они последнее свое продали, в долги зашли. Есть учителя в школах, которые преподают. Есть многодетные семьи. И самое главное, там есть, я уже познакомился с 3 семьями, у которых особенные дети, получается. Мы хотим, все дольщики, чтобы этот ЖК достроился, и мы получили, то есть, ключи. Потому что с того года сколько инфляции прошло. Курс потерял, то есть, свое свойство. Сейчас даже если они возвратят эти деньги, мы на эти деньги ничего не купим. Понимаете? Нам, всем дольщикам, желательно, чтобы они достроили, чтобы им дали разрешение достроить этот ЖК. И чтобы было все гуманно, по справедливости. Сделайте, пожалуйста, застройщикам штраф. Сделайте, ну, если они где-то что-то нарушили.
Но зачем народу, то есть брать из сорта, отрывать последний кусок хлеба? Сейчас мы где будем жить? Мы и так больше полгода на квартирах живем. Ждем, когда заселимся в этот свой дом. Это не первый случай. Вот в Халкомане тоже застройщики, то есть девятиэтажные, остановили, тоже под снос. Жайсан, ЖК тоже рядом находится. Очень много. Почему именно вот когда кризис, когда нестабильное положение в государстве, когда и так после январских событий люди только-только начинали в себя приходить, где вообще новый Казахстан, я не пойму. Говорят, новый Казахстан. Господин Токаев, я прошу, обратите на это внимание и решить нашу проблему, потому что мы простой народ, который собрали, не знаю, каждый своим путем, то есть собрал эту копейки, то есть и на последние деньги мы, получается, в кредит зашли, чтобы зайти в свой собственный дом, понимаете? А у меня лично на своем имени ни одного дома нет, у меня 3 детей. Мы хотели как-то, то есть купить своим жильем, обзавестись, а тут на тебе, получается. Под снос, легко сносить то, что построили. Трудно построить, получается. Сколько денег, это все деньги наши. На наши деньги было построено. Как вы можете вот так брать и... То есть, все. Самое главное, за то не отвечаем деватор. Без этого газки вы не снесите пока. Бізге исходный данные, исходник как опознанный берди вот проект жасайық. А для вас, для проверки качества, давайте назначим людей. Тех обследование жасайық, сейсмик обследование жасайық. Бір жерде керек болса усиление жасайық. Зачем сразу сносить деватор? Болды, газка претензия сондай. Да, газка претензия сондай. Зачем принимать решение сразу о сносе? Давайте сперва проверим вообще это здание. Вот, по нормативу стоит, не стоит вообще, по нормам там положено. Пожарный архитектурный норматив соблюдены, строительные нормы соблюдены, качество нет. Сон давай бірінші тексерейік деп отыр. Бәрі дұрыс болса, дайте нам возможность привести все документы в порядок. Потом будем уже сносить, если там реально ничего неправильно болса. А затем сразу взять и брать и сносить. Сон это был. Дұрыс па? Енді қазіргі уақытта сіздер апелляция бердіңіз ба? Апелляция бердік. Сол сот кезінде жаңағыда айтып өткен. Да, біз бірінші сотта тоже бердік. Бересіздер ғой. Иә, бірінші сотта тоже сөйтіп айтты. Бірінші соттың шешімі апелляцияда қарастырылатын болады. Бірінші сот олар мен түсінгенім бойынша, біздің түсінгеніміз бойынша ол стандартным положение сразу должны разрешить маған сносты бол, а потом разбираться. Инвалид балдармен бар, үйлерін сатып, қаншама адамдар бар. Біз бұл кісілерге айтып отырмыз. Ақшасын құйған адамдар бар. Ипотека төлеп отыр, бостан босқа үй жоқ, ипотека төлеп отырған адамдар бар. Біз қаншамасы үйін сатып квартирада жүр қазір шы. Енді халықтың жағдайы осындай. Арзан базы. Бойынша арыз талап қанағаттандырылып, құрылыс нысанын сүру жөнінде шешім шығарылды. Әзіргі уақытта заң күшіне енген жоқ ол шешім. Сол күтілуде. Қашан ескерту бердіңіздер и қашанға дейін срок берілді? Нарушение 1 айға берілді. Қай кезде берілді? Жою жөнінде. Ол наурыз кезінде болған, қазір нақтылай сізге күнін айта алмаймын. Нарушение рұқсат құжаты болған жоқ. Сіздер бермей отырсыздар ғой енді. Жоқ, сіздер қараңыздар. Бұл жерде жалпы құрылыс жұмысын жүргізу үшін алдымен құрылыс салушы сәулет жоспарлау тапсырмасын алып, одан кейін эскиздік жобаны келіседі. Алматы қаласы бойынша қалалық жоспарлау және урбанистика басқармасымен. Ол басқармада келісу жұмыстары жүргізілмеген, яғни жоба келісілмеген басқармамен, одан әрі ол жоба экспертиза алу керек еді, қорытынды. Яғни жоба бойынша қорытындыдан өту керек. Ол жерге құрылыс жұмыстарын салуға болады ма? Қаншалықты құрылыс нысанының конструкциясы қаншалықты шыдамды? Осы мәселенің барлығын қорытындыда көрсету керек еді. Алайда компаниямен қорытынды алынбаған. Неге мынандай кесімді сіздер шара қолданып отырсыздар? Қараңыз, ұсыныс тексеріс жұмыстары біткеннен кейін ұсыныс осы айтылған заң бұзушылықтарды жою үшін беріледі.
яғни міне бұл қараңыздар, бізге құрылыс компаниясы айтты, 2 ай уақыт берді бізге дейді. Документтерді жинап, көрсетуге 2 ай уақыт берді. 2 ай уақыттан кейін біз құжаттарды барлығын алып келдік. Бізде видеофиксациялар бар, жаңағы тәуелсіз эксперттердің заключениялары бар. Оның барлығын біз алып бардық, бірақ бізде документтерді қабылдамады деді. кім қабылдамады? Сіздер бармағансыздар да ғой. Я, Скажите, нарушение в чем? Нарушение в чем? Мен қағазды көрдім. Экспертиза Өз көзіммен жасамаңыздар қағазды ғой. көрсем, сіздер 2 пятна Технадзормен көрсетсем, БЦ деп, ол жерде 3 объект бар, ол бірінші. Екінші, мекен жайын береке жете деп көрсетсіздер, біздің объекттің мекен жайы береке 9 ғой. Мүлдем адресін білмей жатып, білмеймін. Егер сондай сотқа беретін жолдарыңыздар барып тексермейсіздер ма? Бұл жерде Неге выездная комиссия болмаған? бұл жерде қараңыз, Алматы қаласы қалалық жоспарлау басқармасынан бізге хат келді. Сәулет жоспарлау тапсырмасы берілді, алайда эскиздік жоба келісілмеген дейді. Эскиздік жоба келісілмеген. Одан әрі біздер тексеру барысында экспертиза, яғни қорытындының жоқ екенін анықтады. Қорытынды болмағаннан кейін хабарлама жіберу керек еді басқармаға. Сәулет құрылыс жұмыстарын басталу жөнінде хабарлама келіп тіркелмеді. Сол себептен шара қолданылды. Яғни нысан техникалық қадағалаусыз, авторлық қадағалауынсыз жалпы құрылыс нысаны өз бетінше салынған. Сондықтан шара қолданылды. Тексеріс жұмысы жүргеннен кейін оларға ұсыныс берілді. Заңбұзушылықты жою жөнінде. Жою, аулар жоймады ма? Заңбұзушылықты жою жөнінде. Қандай заңбұзушылық? Қандай Заңбұзушылық эскиздік жоба, яғни рұқсат жұмыстарына Сонда біздің түсінгеніміз бойынша барлығы жай ғана бір қағазға берілген. Олар 3 рет мен айтып кеттім ғой, Алматы қаласы қала жоспарлау басқармасы, қалалық жоспарлау және урбанистика Сонда жай ғана бір қағаздың кесірінен мына салынып тұрған 150 адамның ақшасына салынған үйді ұсынысқа жібердіңіз деп жатыр. енді қараңыздар, бұл жерде Сіз сонда халықты ойламайсыздар ма? үлескерлер қайда қалдырасыздар? Сіз застройщикпен мүмкін араздасып сонымен жақсы. Сіздердің араларыңыздағы зат бізге Біз қайда қаламыз? Медет мырза, бұл жерде барлығы заң аясында жүргізілген. Жоқ, қараңыз, жер олардың атында. Тоқ адамның атында біз көрдік документті. Мына жердегі барлық адам үйге ақша салмас бұрын оның барлығын тексерді. Екіншіден, целевое назначение деген бар ғой. Многоэтажный дома деп тұр көрсетілген, оны орындаған олар. Енді одан кейінгі этаптағы нәрсенің барлығы біз білдік, уже барлық құрылыс компаниялары құрылысты бастай береді екен да, а документтер сіздер кейін береді екенсіздер, өйткені ұзақ қарайды екенсіздер. Жоқ, сол алгоритмді түсіндіріп беріңізші. бұл жерде былай болады. Иә, мемлекеттік акт алады. Мемлекеттік акт алады. Ол жерде нысаналы мақсаты, яғни жердің целевой назначениесі сәйкес келу керек. Содан кейін олар Алматы қаласы қалалық жоспарлау және урбанистика басқармасына барып, сәулет жоспарлау тапсырмасын алады. Олар алған ба енді осы жерде? Сәулет жоспарлау тапсырмасы алынған, алайда эскиздік жоба келісілмеген. Сәулет жоспарлау тапсырмасы ары қарай осы жобаны жасау үшін беріледі. Эскиздік жоба сол берген басқарма, яғни Алматы қаласы қалалық жоспарлау және урбанистика басқармасымен келісіледі. Осы келісімнен өткеннен кейін ол экспертизадан өтеді. Экспертиза яғни қорытындыдан, жобалық қорытындыдан. Жобаны мамандар қорытындылайды, заключение береді, содан кейін бар бұл жерде авторлық қадағалаушы, құрылыс салушы, мердігер компания. Одан кейін техникалық қадағалаушы болу керек. Осы үшеуі алынғаннан кейін басқармаға құрылыс монтаждау жұмыстарын бастау жөнінде хабарлама жолдау керек. Құрылыс салушы компания. Ондай хабарлама бізге келмеген. Және техникалық авторлық қадағалаушы нысанға қатыспаған құрылыс жұмыстарына. Онымен қоса жоба, яғни салынып жатырған үйдің жобасы қорытындыдан өтпеген. Яғни бұл жерде қауіпсіздік. Нысанның қауіптілігі. Застройщикті шақырдық. На русском прокомментируйте, пожалуйста. Вы просто на казахском сказали, для журналистов на русском скажите. Что с этих сторон было упущение. Если проект не прошел экспертизу, если не соблюдены, то есть нормы строительные. В чем проблема сейчас? Сделать экспертизу, сделать... Вот почему вы не хотите из-за каких-то вот бумаг, да, из-за каких-то бумаг... Бюрократию создаете. Да, зачем? Смотрите. Идите, езжайте, смотрите, вы там даже в документах даже адрес не указали. Почему мы из-за каких-то бумаг, из-за того, что вы акимат, между собой там не можете прийти к единому решению, мы должны страдать. Вы подумали о нас? Вы смотрите, еще раз Идите тогда агитируйте. Вот есть
главные телеканалы страны. Подождите, есть главные телеканалы страны. Давайте тогда там агитируйте, говорите, что не нужно покупать такие у частных компаний. Вообще-то закройте все строительные компании, стройте сами дома. Если незаконно начато строительство. Да какая разница? У них есть земля, у них целевое назначение соблюдено. Вы смотрите, обратно. Нам, простым людям, не понять. Нам, простым людям, не понять. Вы мне сейчас можете 50 тысяч раз говорить о своих нормативных актах, о схемах и так далее. Но нам этого не понять. Нам это не нужно. Нашу голову засорять лишней информацией не нужно. Мы просто просим с вас, чтобы вы дали разрешение. Мен айтып жатырмын, ГАСктың дұрыс жағын айтып жатырмын. ГАСктың дұрыс правильно істеп жатқан жағы, олар айтып жатыр, ол бесконтрольно салынып жатыр, технадзор болған жоқ деп жатыр. Мы за это здание не отвечаем, завтра может рухнуть деп жатыр. Дұрыс па? Самое главное не. Мен енді бұл кісілерге айтып жатырмын. Мен ГАСкқа бүйтіп айтып жатырмын. Давайте біздің жасаған затты тексерейік, техобследование жасайық, обследование жасайық. Бір жері кем болса, усиление жасайық, бірден істейік. По нормативу тексерейік, по архитектурным нормам, по целевке. Дұрыс па? Дұрыс И мы хотим сами присутствовать. Вот у нас сейчас будет активная группа активистов. Я говорю, как она, пожалуйста, архитектурный норматив бойынша, строительный норма бойынша, давайте бәрін проведем, тексерейік. Если дұрыс емес жер болса, если дұрыстауға келмейтін жер болса, давайте сносить. Если бәрі келетін болса, ол надежное здание болса, зачем просто сносить и заново документы сделать и заново построить? Енді қараңыз, осы құжаттарды жаңа қазір сіздің айтып отқаныңызды, осының барлығын сотта көрсету керек, болмаса сотта әкелу керек. Или сотта қозғау керек. Қозғадық, сотта айтып, бірінші слушаниеден бастап айтып жатырмын, сотқа сразу айттым, біз осылай болды. Давайте келіңіздер, давайте бізге выездной жасайық, тексерейік, бізге задача беріңдер, өз тексер, бейтсе документ тексер, сосын барып біз дальше жүрейік. Адамдарға біз салып берейік, бізге дайте возможность достроить это болды. Біздің алмаған себебіміздің ең главный причинасы строительство школы дейді, бізді обязали. Но ол до конца в законную силу тоже не вступил, никак не басында тұрып алды, никому не давать в архивном постановлении шықты, ни АПЗ, ни эскиз, ни техусловия, ничего не давать. Потом қазір айтса, ол теманы ешкім ештеңе демейді. Почему-то уже школу керек емес. Ну, можно строить. Енді сонымен біз уақыт жоғалтып алдық. В общем, закон меняется каждый день, а страдаем мы. Енді қараңыздар, сіздер заңсыз бастағаннан кейін бізге осылай талап қойды деп ары қарай жалғастыра беруге де сіздердің рұқсаттарыңыз жоқ қой, дұрыс па? Тем более сіздер бұл жерде үлескерлерді тартып отқаннан кейін, рұқсат құжаты болмағаннан кейін уақытша тоқтату керек еді нысанды. Егер тоқтамаған жағдайда сіз жаңағы мәселеңіз сотта көтеру керек еді. Бұл жерде сот қарастырды, сотта қарастырды. Біздер барлық өз жағымыздан, өз тарапымыздан заң аясында шараны қолданып, сіздерге ұсыну берілді. Сол ұсыныста сіздерге көрсетілген заң бұзылған жағдайда осыны орындаңыздар деп. Бірақ орындалмағаннан кейін енді сотқа берілді. Алайда сотта сіздерге көрсету керек еді осыны. Сотта көрсету керек еді. Біз бүйтіп айттық, қараңыз, ГАС былай істеді. Менде сенің хабарың болсын. Екі бізге не жазды? Штраф жазды. Біреуісі приостановить строительство, екіншісі привести в порядок все документы. Мен документ заявление берем, бізге АПЗ бермейді. Мен екеуін шақырам, архитектура, ГАСты шақырам. Сен неге бермейсің? Мынау снос деп жатыр дейді. Мен айтамын, сен маған АПЗ-ны берші, тоқтап тұрыңыз. Ол снос, ол АПЗ разрешительный документ емес, ол исходник, ол для проектирования. Сен АПЗ берген арқылы ана жақ стройка жүреді деген жоқ. Сен бер, біз документ жасайық. Сосын салып етсек, ол тұрып алды. И палка о двух концах тұрып. Мынау салма дейді, мынау бер дейді, мынау берме дейді. Бітті, біз ортада зависим. Енді қараңыз, сіз АПЗ-ны алу үшін қай басқармаға архитектураға жібердіңіз, дұрыс па? Сізге архитектура АПЗ берген жоқ, және ГАСТен сізге представление бар, приостановить деген. Неге тоқтатпадыңыз? Тоқтаттық, біз уже тұрғаны уже тоқтап тұрды. А енді АПЗ алу үшін сізге басқарма бермесе, ол сол басқарманың қызметін сізге обжаловать ету керек, дұрыс па? Біз обжаловать еттік. Осы жерде қандай шешім шықты? Шешім шыққан жоқ әлі. Обжаловать еттік. Ол айтады, енді соңында, сол обжалованың соңында айтады, ГАС сносқа беріп қойды дейді сендерге, ну, заявление на снос. Өйткені заңсыз салынды құрылыс. Вот, енді мынау қара, мынау айтады маған, ГАС сносқа беріп қойды дейді, мен бере алмаймын дейді. Мынау сносқа беремін дейді. Енді біз не істейміз ортада? Ортада не істейді, дұрыс? Енді қараңыз. Оның обжалованиесі неге қаралмайды? Енді қараңыз. Застройщик. Енді қараңыз. Сіз бұл жерде үлескерлерді тартқаныңыз, оның өзі заңсыз болып есептеледі, заңсыз құрылысқа. Оны түсіндірейін. Бізде екі басындағы біз по опыту өзіміз бұрыннан бері жұмыс жасап келе жатырмыз. Ол процедура қанша уақыт алатынын білеміз. Сол мана получение всех документов, согласования. Біз сол уақытта аламыз деп ойладық. И первый котлован жұмыстар бастадық.
ол жұмыс істейтін бұрынғыдай емес, ол страшно бір жылға тартып созылып кетті. Енді ол сіздердің ойларыңыз ғана болды. Бірақ Жоқ, бәрі застройщиктер, бәрі бұл жерге алып жатыр ғой. Палки в колеса, Бәрі. сіздер тыңдаңызшы, мен сізге айтып бәрі солай отырмын. Енді қараңыз, бұл жерде. оны енді Предписаниесіз устранить деп тұрсыз ғой нарушениялар, иә? Снос деген жоқ қой предписаниеде. Неге бірден под снос беріп тұрсыздар? Енді ол 2 айдың ішінде орындалмағандықтан ары қарай сотқа жіберіледі. Ары қарай сотқа жібереді материал. Сақтамай тұрсыз ғой. Ол сотқа беріледі солай ары қарай. Заңсыз салынған за свой счет несе дейсіз деу керек едіңіз. Бірден сотқа бересіз. Соны ескермедіңіз ғой сіздер. Өздеріңіз заң бұзып отырсыздар ғой. Бұл жерде барлық заңдылығы ескерілген. Егер ескерілмеген болса, сотта бізге отказ берілуші еді. Барлығы ескерілген. Предписаниеда біз снос деп бермейміз. Предписание беріледі заң бойынша устранить допущенные нарушения деп беріледі. Какие нарушения? Нарушения мы уже озвучили. По разрешительным документам. Енді сізге сұрақтарым. Қазір кезде бар ғой, қазір неге тексере салмайсыздар енді? Не қиындық болып тұр сонда? Қазір барып тексеріп полностью. И как есть, а? Қазір соттың шешімі. Жоқ, сотсыз жоқ. Енді біз шеше алмаймыз. Жоқ. Біз заң бойынша шеше алмаймыз. Мен айтып отырмын. Ол соттың шешімі шықты. Әлі заңды күшіне енген жоқ. Бұл кісілердің құқылары бар апелляцияға беруге, дұрыс қой? Қазір апелляцияға бересіздер сіздер. Ол сол жерге әкеледі. Жаңағы айтып отырған құжаттарын сол жерде көрсетсін. Сол кезде соттың шешімін көреміз тағы. Заң бойынша сотта көрсетілмеген. Мен сот болмайды, тексеру болмайды деп көрсетілмеген ғой. Сіз өзіңіз барып тексеріп келсеңіз де болады. Мен өзім тексеруге немеу право. Мен өзім құқығым жоқ тексеруге. Өйткені біз енді біз тексердік қой уже. Тексерілген жұмыстар анықталды. Тексерістің нәтижесі шықты. Заңсыз екені. Сотпен шешім шықты. Екінші, енді Вы же знали, что строится объект. Это не какая-то будка. Вы знали, что строится объект. И не строится, не первый год же строится. Қанша 21 бастап жатсыздар. Неужели сол уақыттан бері бұл кісілер сіздерге бірінші келіп тұрған жоқ қой? Келген уақытта неужели на вот это 1,5 года, уже 2 года прошло. Вот августа 2 жыл болды салғандар. Да, 1 жыл болды. Сол 1 жылдың ішінде неужели нельзя было приостановить, нельзя было посудиться? Мына 103 очередь сатып жіберді бұлар. 150 адам. 150 адамның ақшасын алып алғаннан кейін уже и бітер кезде барып сносқа жібереміз дейсіздер. Это же нелогично. Енді қараңыз, мен сізге жаңа застройщиктің өзі айтып отыр ғой, сізге представитель застройщиктің. Заңсыз салынғанын барлығын айтып отыр. Сіздің сұрағыңыз 1 жылдың ішінде неге анықтамадыңдар? Бұл 1 жылдың ішінде анықталды. 1 жылдың ішінде анықталып, штраф салынып, тоқтату жөнінде предписание беріліп, одан кейін барып сотқа кетті. Оның бәрінің өзінің қарастырылу уақыты бар. Осылай сот болып жатырған кезде нысанды тоқтату керек еді, жалғастыру жұмысын тоқтату керек. Дольщиктермен сөйлесу керек еді. Айту керек еді. Дольщиктермен сөйлесу керек еді. Енді марттан бері қанша уақыт өтті қазір? біз тоқтатып